Ал дәл қазір елбасы ұсынған 100 нақты қадамды рет-ретімен назарларыңызға ұсынатын боламыз. Бүгін біз 53-ші қадамға жеттік. Сонымен 53-ші қадам. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының стандарттарына сәйкестендіру мақсаттарында монополия мен қызмет жұмысының тұжырымдарын өзгерту. Яғни қызметті жаңғырту еркін бәсекелесті дамытуға бағытталуға тиіс. Және 54-ші қадам. Кәсіпкерлердің мүдделерін қорғау үшін бизнес-омбудсмен институтын нығайту. Жаңа институттың құрамына бизнестің және ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері кіреді.